Солтүстік Қазақстан облысына Қазақстан халқына қоғамдық әлеуметтік қорының төрағасы Болат Жәмішев келді. Жұмыс сапары барысында ол бірқатар нысанды аралап, жергілікті атқарушы орган және зиялы қауым өкілдерімен кездесу өткізді. Жиын барысында Болат Жәмішев қор көрсететін көмек түрлері туралы айтып, алдағы жоспарларымен бөлісті. Қазақстан халқына қоры білім беру саласына үлкен көңіл бөледі. Әсіресе ерекше қажеттілігі бар балалар назардан тыс қалмайды. Ең алдымен қор төрағасы есту кемістігі бар балаларға арналған мектеп интернатына барды. Биыл мұнда ұл-қыздардың қоғамда бейімделуіне, ой-өрістің дамуына әсер ететін жаңадан арнайы қондырғылар сатып алынды. Жалпы қазіргі таңда мұнда 92 оқушы тәлім алуда. Специально оборудование, которое помогает. Мектебіміз заманауи қондырғылармен жабдықталған. Құлағының мүкісі бар балалардың қоғамда бейімделіп, толыққанды өмір сүрулер үшін бар жағдай жасалған. Мәселен, ұл-қыздарымыз сол және оң жақ құлақтарын жаттырып, есту қабілетін дамыта алатын форте сынып деген арнайы оқу бөлмесі бар. Бұл жерде тәрбиеленушілеріміз қазақ және орыс тілінде білім алады. Сонымен қатар еңбек сабағына арналған жабдық та жаңартылды. Ел бойынша ерекше балаларды оқытатын 98 білім беру мекемесі қордың жарақтандыру жобасына қатысады. Былтыр ұйым соның 30-ын жаңартып үлгерсе, қалғанын биылғы жылдың аяғына дейін аяқтамақ. Очень приятно слышать отзывы педагогов. Біз орнатқан жаңа қондырғылар өз пайдасын тигізіп жатқаны қуантарлық жайт. Біздің басты мақсатымыз осындай мектептерде білім алатын балаларға және оқытушыларға көмек көрсету. Әрине, біздің мамандар елдің әр аумағындағы дәл осындай білім беру ошақтарының ұстаздарымен, басшылығымен тілдесіп, алдыңғы кезекте қандай көмек қажет екенін анықтайды. Бұдан әрі Болат Жәмішев жергілікті атқарушы орган және зиялы қауым өкілдерімен кездесу өткізді. Жиын барысында қор төрағасы ұйымның атқарған жұмысы мен алдағы жоспарларымен бөлісті. Білім беруден бөлек Қазақстан халқына денсаулық сақтау саласында назардан қалдырмайды. Мәселен, қор есебінен 20 бала шетелде ем-дом алып, әлеуметтік аз қамтылған отбасылардан шыққан 128 бала тамыр патологиясын емдеуде көмек алды. 28 өңірлік медициналық мекеме 373 миллион теңге офтальмологиялық жабдықтармен қамтамасыз етілген. Солтүстік Қазақстан облысында бұл көп салалы облыстық аурухана. Шұғыл қабықты трансплантациялауды қажет ететін 45 операция жасалды. Барлығы 304 науқасқа ота жасау жоспарлануда. Спорт саласында да бірқатар жоба іске асырылуда. Қор қаржысы есебінен елді мекендерде спорт залдары жабдықпен қамтамасыз етілді. Осылайша жергілікті тұрғындар саламатты өмір салты ұстана алады. Бұл бағытта жұмыс биыл да жалғасын таппақ. 76 залды жабдықтау жоспарланып отыр. Оған қоса ангар үлгісіндегі 80 спорт алаңын салу көзделген. Майгүл Селбек, Илья Кудряков, Орал Әмренов, жаңалықтар қызметі.